Өнерліге орда болған нөмірі бірінші саз мектебі бір ғасыр бұрын салынған 800-ге жоқ бала дарынын шыңдайтын дәрісхана былтыр апатты деп танылған. Апта бір нөмірі бірінші саз мектебінің ұжымы Адырбеков көшесіндегі ғимаратқа көшті. Оның бір жылға жалғалуғыны 9 миллион теңге. Бұл өзгерістерге шәкірттер әлі де үйренісе қоймағаны байқалады. Мектебімде мен ыңғайлы оқитын едім, өзіме ұнайтын еді сол мектеп. Бірақ уақытша болғандықтан бұл жерде кен. Ескі ғимаратымызда мен жаяу жүретін едім, өйткені жолды білетін едім. Ал қазір пока что әкем көлікпен алып жүреді. Саз мектебінің бұрынғы орнынан алысырақ ауысуы білім ошағына жақын тұратындарға қосымша қолайсыздық туындатып отырған болса, қаланың шеткі бөлігінен қатынайтындарға бұл маңызды емес. Олар баласының нәтижелі білім алу үшін қашықтық кедергі болмауы керек деп есептейді. Ұлымның қай жерде оқыса да соған дайынмын апарып әкелуіне. Мынау алғашқы мектебіміз апатты жағдайда болғаннан кейін осы ғимаратқа ауысып отыр. Сол ол алыстық ешқандай неге әкеп соқпайды қиындыққа. Апатты деп танылған ғимараттардың орнына жаңасын салу жоспарланған. Тек балалар мен ата-ана екі жылдай күтуіне тура келеді. Өйткені құрылысты бастауға дейінгі шаралардың өзіне біршама уақыт қажет. Өнер мектептерінің орындарына, саз мектептерінің орындарына жаңа ғимарат салу жұмыстары жүргізілетін болады. Әрине оның жүргізілетін нелері жұмыстарының деңгейі өте ұзақ уақыттарды алады. Мысалы үшін сол ғимараттардың орындарына бірінші техникалық зерделеу жұмыстары жүргізіледі. Техникалық зерделеу жұмыстары жүргізілгеннен кейін жер бөлімінің тарапынан бүгінгі СНИП талаптарына сәйкес жаңа өнер мектебін салу үшін бұрынғы ғимараттардың орындарына сәйкес келмейді. Яғни одан жер көлемі, одан көбірек жерлерді талап етеді. Сондықтан осы бағытта жер бөлімінің тарапынан жерін қайта кеңейту жұмыстары жүргізіледі. Бүгінде Шымкент қаласына өнерлі оқушыларды баулайтын 8 нысан бар. 2020 жылға дейінгі білім бөлімінің даму бағдарламасының жоспарында саз мектептерінің санын арттырып, өнерлі оқушының 40%-ын арнайы мектеппен қамту мәселесі қарастырылған. Лаура Сарман, Владимир Соколов, Нар-Ньюс.